осы қиыншылықта жаратқан иеміз халқымыз ата бабаның аруағы бәрімізді бір болуды бір болуға жазсын және аяғына дейін шамамыз келгенше алладан жалпы шамамыз келгенше халық болып ел болып осыған күресуге шақырамын. Әмин. Қабыл қылайық. 27 мамыр күні Астананың іргесінде Халықтық Альянс және Антигиптил азаматтық ұйымының белсенділері Еуразиялық одаққа қарсы штаб құрды. Назарбаев, Путин және Лукашенко 29 мамырда аталған одақты мақұлдап, келісімге қол қоятын болған. Астаналық белсенділер тәуелсіздікке нұқсан келтіретін одаққа мүшелікке өтпес үшін сол күні қарсылық шараларын ұйымдастырмақ болды. Салтқа сай үлкен істің алдында үлкендер жағы бата берді. Яғни, қазіргі егерде осыған қол қойылып, сүйтетін болса, біз экономикамыз көтеріледі дейді. Расында да экономикамыз көтерілуі мүмкін. Бірақ біздің болмысымыз, тәуелсіздігіміз, рухани дүниеміздің бәрі құрдымға кетеді. Яғни біздің тек қана мордамыз ғана қалады да, қалғандарымыздың бәрі күл болады. Яғни жиналғандардың дені уақыт өте келе Еуразиялық экономикалық одақтың саяси ықпал артатынын айтты. Бұл тақырыпқа астаналық белсенді жазушы Болат Төлепбергенде сөз сөйлеп, өз ойын білдірді. Ресей жаңағы Белоруссия, Қазақстан қазіргі одағы бұл біздің қауіпсіздігімізге, ұлттық қауіпсіздігімізге өте қауіп төндіріп тұрған дүние. Сондықтан міне осы жерге мақсат, осы жерге соны қалай соған қалай күресеміз, қалай тәсіл жасаймыз, қалай амал жасаймыз деген мақсат болса керек. Белсенділер ақылдаса келе 29 күні Астананың бірнеше жерінде қарсылық шарасын ұйымдастырмақ болды. Есеп бойынша әр 2 сағат сайын өтеді деп жоспарланған шараларға шамамен 200-ден астам адам қатысатын болып шешілді. Алайда көп күтпей сол жерде арандату ісі басталды. Бұл арандату киіз үй маңында демалып жатқан бір топ адамның азаматтық ұйым мүшелеріне жұдырық ала жүгіруінен туындады. Дегенмен белсенділер арандатуға жол бермеді, бірақ сонда да оларды дайын тұрған полиция Есіл аудандық ішкі істер басқармасына жеткізді. Соңыра еш дәлел болмаса да, жала жабылып, 10 белсенді 4 күнге түрмеге қамалды. Олардың арасында журналистер де бар. Осылайша Еуразиялық одақты мақұлдауға арналған қол қою шарасы тып-тыныш өтті. Ал штаб отырысына қатысқан өзге белсенділерге прокурор тарапынан ескерту жасалып, оларды жіпсіз байлады.